Солтүстік Қазақстан облысында үй өртеніп кеткен тұрғындарға көмек беріледі. Қазір зардап шеккендерге қаржы жинайтын қор құрылды. Кеше Жиликов ауылында өрт шығып, қатар тұрған 6 үй жанып кеткен еді. Далада қалған отбасылар енді қайда барады? Оқиға орнына барып келген тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлын тыңдайық. Да, это вот наш дом. Что осталось от него? Үйі өрттеніп кеткендердің бірі Любовь Глазовская. Өрт шыққан кезде қонақта болған. Ана жүрегі бірдеңе сезгенде алып шып үйіне жетіп, ұйқыда жатқан баласын оятып алады. Сын забежал в дом. Кейін балам жанып жатқан үйге құжаттарды іздеуге кіріп кетті. Менде терезелерді сындырып ішке ендім. Жиендерім келіп екеуімізді шығарып алды. Қалғаны есімде жоқ. Тұрғындардың айтуынша қазғатар тұрған үйлер 10-15 минутта жанып кеткен. Қатты желден шөптің шоқтары жан жаққа ұшырап жолдың арғы бетіндегі үйлер мен қораларға да түскен. Мына жерде гараж болды, мына жерде мұша болды, мына жерде навес болды, ана жерде қора болды. Жаңа қора қойғанбыз күздігіні, от күйіп кетті бәрі. Сағындық Айтеевтің әйтеуір үйі жанған жоқ. Өрт сөндірушілер келіп үлгерген, бірақ қалғаны тып-типыл болды. Қазір малы далада жүр. Сосені шөбі болды. Шөпті жел көтеріп, шарик болып келді. Біз мұна жерді тұрштығында, оказывается, ана жерден уже басталды. Былай қарата уже жүрді. Біз даже көргеніміз жоқ. Осылай күйіп кеттік. Бұл жағдай халықтың басын біріктірді. Оқиға орнында қарапайым тұрғындар, белсенділер, өрт сөндірушілер мен жергілікті билік өкілдері жүр. Зардап шеккендерге киім кешек, төсек орын, азық түлік таратылды. Сонымен қатар әр отбасыға 100 айлық есептік көрсеткіші көлемінде қаржылай көмек беріледі. На сегодня мы находимся здесь, со всеми семьями переговорили. Қазір осындамыз, зардап шеккендермен сөйлестік, кімге не керек сұрап білдік. Екі-үш аптаның ішінде бәрін қалпына келтіреміз. Сонымен қатар қор ашылды. Бәрі бейжай қалмай, көмек қолын созып жатыр. Қазір далада қалған екі отбасыға үй алу жағы қарастырылып жатыр. Ал жалғыз тұрған бір зейнеткер қарттар үйіне баруға келісім берген. Болжам бойынша өрт ауыл шетінде жанып жатқан шөптен шыққан. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Әлиев, Хабар 24.